take one look at you, you're taking me out of the ordinary. I want you laying me down to a dead. Құрметті оқырман, бүгін әдеби толқын оқырман клубының кезекті отырысы. Бүгін Мұқағали Мақатаевтың «Аққулар ұйықтағанда» поэмасын талдаймыз. Бізбен бірге болыңыздар. Мұқағали Мақатаев бұл поэмасында Жетімкөлді бірінші сипаттап айтады, иә? Өзенде жоқ сыймаған арнасына, жылға да жоқ даламен жалғасуда. Таста тоңған жаңбырдың тамшысындай қалай біткен мына көл тау басына. Мөлдірейді қарайды қарашыңға, жалғыздықтан жамандық бар ма сірә. Жалпы бұл Мұқағали Мақатаевтың «Аққулар ұйықтағанда» поэмасында қысқаша желісі, бұл жерде бір әйелдің баласы ауыр дертке шалдығып қалады. Сол кезде ол не істерін білмей тәуіпке барғанда тәуіп айтады, аққудың қаны керектігін айтады. Сонда әлемде анаға ең қымбат баласы болғандықтан ол шарасыз барып баланы әкесіне айтқан кезде әкесі аққу деген киелі қыз, мен ондай әрекетке бара алмаймын деп аққуды атудан бас тартады. Сол кезде анасы мылтықты қолына алып, баласы үшін не істемейді, барып көлдегі жүрген аққуды атып алады. «Аққулар ұйықтағанда» поэмасында табиғатқа жасалған қиянаттың қайғыға ұласатындығы және ана махаббатының шексіз екендігін көрсетеді.